Бастаңыздар. Бисмиллахиррахманиррахим. Мен емес, 107-ге келген шешеміздің несіне батасы болсын енді. Әуелі Алла оңдасын, ақ пайғамбар қолдасын, әр ісіңді оңдасын. Ай менен күннің сәулесін берсін, Мұхаммед пайғамбарым ырысты, иманды, бақытты, дәулет берсін. Ұстағаның алтын болсын, жүзің жарқын болсын. Осы берген батамды періштелер әумин деп Алла Тағала қабыл етсін. Ақиректе Арыстан баб, Түркістанда Қожа Ахмет, Мәдинеде Мұхаммед, осы берген батамды жақсылыққа жәрдем ет. Жер жүзіндегі, күннің көзіндегі дәметкен ата-баба әруақтардың рухларына қалыс Құдай үшін тие берсін. Мына істеп жатқан тойлары құтты болсын. Я өзіңнің талабың оң болсын. Әруақтарда біздерге қолың шығып, Алла мен емес Бейбат анамның берген батасы болсын, мен емес 107-ге келген шешеміздің жасын берсін, бағын берсін, дәулетін берсін. Алла Тағала осы айтқан періште әумин деп Алла қабыл етсін. Әумин болсын, Алла қабыл етсін. Иә. Мына кісінің шешесі 107-ге келген. Былтыр бір садақа бергенде соны алып барып берген екен 1000 теңге. Сонда бекетке берген батам деп осы кісіге айтқан. Сыртынан бата берген. Осы кісі соны қайталап отыр батасын. Әумин айтқан. Алла қабыл етсін енді.